Жетісу өңіріндегі 142 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Десе де оның 60 мың гектары әлі де бұрынғы иелерінің атында тұр. Бұл туралы бүгін Жетісу облыстық прокуратурасының алқа мәжілісінде айтылды. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Әлібек Жақанбаев қатысты. Жерге қатысты сұрақ көп. Сұрақсы сол, Ескелді мен Алакөл аудандарында қайтыс болғандардың атына рәсімделген жерлер бар анықталды. Жетісу облысының прокуроры жауаптыларға мәселенің мән-жайын шұғыл анықтап, реттеу керектігін жеткізді. Жерді заңсыз иемденгендер де, заңсыз бергендер де көбейген. Ескелді ауданында 38 гектар, Көксуда 55 гектар жер заңсыз берілген. Жиын барысында сандарды сапырған аудан әкімдері де сынға қалды. Себебі жергілікті атқарушы орган өкілдері 2022 жылы 350 мың гектар пайдаланылмай жатқан жердің иелері оларды игере бастаған туралы есеп берген. Алайда прокурорлық тексеру көрсеткендей 310 мың гектар иеленушілерде мал жоқ. Тиісінше тек 40 мың гектар жерді игеру басталған. Мен жергілікті атқарушы орган өкілдерінің жер мәселесі бойынша жұмысына қапалымын. Оның ішінде жерді мемлекет меншігіне қайтару бойынша. Барлық жерде осы мәселе, мен түсінбеймін. Сіздер елемейсіздер ме сонда? Бір жыл болды айтып келе жатқаныма. Бұл туралы облыс әкімінің алдында есеп берген болатынмын. Ол жыл басында болды, бірақ әлі сол қалпы, өзгеріс жоқ. Бұны қолға алу керек.